Баршаңызға сәлем, достар! Бүгін Temu сайтына Каспи карточканы қалай жалғайтынын айтатын боламын. Temu сайтына кіргеннен кейін астындағы «Вы» деген батырманы басамыз. Осы жерден «Способ оплаты» деген жерге кіреміз. Кіргеннен кейін «Добавить» деген сары батырманы басамыз. Енді осы жерге өзіңіздің Каспи карточкаңыздың номерін жазасыз немесе басқа банк болса, басқа банк карточка номерін жазуға да болады. Бұл жерге картаңыздың срогын жазасыз, ол төрт цифр болу керек, және картаның артындағы үш санды осы жерге жазатын боламыз. Одан кейін астындағы сары батырманы басамыз. Сіздің картаңыз тіркелгеннен кейін сізге осылай Каспиден сообщение келетін болады. Сіздің картаңызды тіркеген қауіпті емес, ол үшін астындағы жазуларды оқып шықсаңыздар болады. Осымен біздің екінші сабағымыз аяқталды. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіздер.